Junior. Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нубик, достар. Бүгін біздер Hypixel'ден керемет серверде Bedwars ойнайтын боламыз. Сондықтан сіздерден арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа, досым. Давайте тез-тез тіркеліп кетейік. Так, бүгін біздер Bedwars ойнайтын боламыз. Сіздерге осы Bedwars ұнайды деген ойдамын. Bedwars'ты не екенін білетін жігіттер бар шығар деген ойдамын. Так, давай, давай, тез-тез. Ей, давай, давай, ей, сосед етпе. Так, о, мұның бәрін сорып жатыр ғой, достар. Ема. Менің командам енді черт болып шықпаса екен деген ойдамын. Нубиктің командасы черт болмасын. Так, давай, давай, тез тез жинап алайық. Ей, мынау бәрін алып отыр ғой, достар. Давай, давай, тез тез мына нелердің бәрін алып алайық. Кровать біз қорғамаймыз, достар. Шынымды айтайын, мен кровать қорғағанды жек көрем. Мен андай базаларға атака жасағанды жақсы көрем. Енді Бедварсты көп болыпты, достар, көп уақыт болыпты ойнамағалы. Сондықтан көптеген нәрсе өзгерген екен, достар, мында. Так, осының алдында бір екі рет ойнағанмын енді, шынымды айтайын енді. Так, осылай. Бүгін, достар, ұтылсам да салатын боламын осы видеоны сіздер үшін енді, сіздерге қызық болса болды ғой, достар. Так, давай. Қасымызда үшінші пацан мында екен ғой. Так, так, так. Бедварсты мен қорғайтын шығармын деген ойдамын, достар. Мыналарға че-то сенім жоқ. А, қорғап жатыр ғой. О, красавчик, о. Так, давай, давай, давай. Тез тез немізді алып алайық біз. Так, маған железный мечке, яғни бір золото керек болады. Давай, давай, тез тез алып алайын бір золотоны. Сіздер лайктарыңызды басыңыздар, достар. Давайте, Нубикка лайк басыңыздар, достар. Так, давай. О, жетінші золото келді бізге. Так, железный нені алып аламыз. Ой, темір нені, сіздерге қазақша сөйлейін, достар. Так, осылай, осылай. Так, бізге деген балта керек болады, ножница керек негізі бізге. Так, алынбай қалды что-то. Давай, давай. Давай, о, қорға, красавчик. О, молодец, мынау қорғап жатыр, достар. Давай, давай, осындай кровать қорғайтындар команданы жақсы көремін, достар. Давай, давай, тез тез строить етейік. Красавчик, так, осылай. Кейбір нубтар болады, білмеймін, вообще кровать қорғамайды. Өзінің заттарын жинап жүреді, сол әртүрлі заттармен өзінің шаруасымен жүретін нубтар бар ішінде. Так, давай. О, менде не болды? Так. О, алмаз, бес алмаз, достар. Алт, бес алмаз, иә. Құлап қалмасам жарар еді осы жерде, нема. Бес алмазбен келе жатырмын. Ой, красавчик, мынау бәрін қорғап отыр, молодец, ема. Так, давай, давай. Менде бес не бар, сондықтан мен мына неге құртатын болам, бес нені, так, уронға құртатын болам, яғни біздің бронежилетке, достар. Осындай бронежилет болады бізде, зачарованный. Так, енді біздер, давай, строить етіп жатырық па? Енді біздер не істейміз? Так, анда базаға баруымыз керек біздер. Кровать мыналар өздері қорғайды деген ойдамын. Давай, давай, тез тез барып барып алайық. Мына сары, сары ма бізде, мына шеттегі. Давай, давай. О, тағы алмаз түскен бізге. Так, мыналар өздерінің шаруасымен жүргенде тез тез сындырып кетуіміз керек, достар. Давай. Лайктарыңызды басыңыздар, достар. Давай, давай, достар, лайктарыңызды басыңыздар, достар. Давай, сындырамыз біз. Ой, мынанікі сынып кеткен екен. Ой, мешок, достар, қараңыздар, қорғап қойған ғой еще. Сарыланікі сынып кеткен екен. Меніңше, сынған ба? Әлде мен дұрыс қарамай жатырмын ба, достар, қараңыздаршы. Сынып кеткен екен, иә. Қателеспесем, сынып кетіпті. Нары уже жоғарыға мініп қалған, достар. Ема, мен сындырам ба деп ойлап едім. Ой, жақсы, ештеңе етпес. Так, осылай міне саламыз біз. Блок жете ма бізге? Давай, давай. Ой, блок жетпей қалды, достар. Давай, мынаны ала салайық бүйтіп. Так, осылай. Мына блок жете ма енді? Мынаны секіре аламын ба? Уф, секірдім ғой әйтеуір. Ема, мына байлықпен мен қазір құлап кетпесем жарар еді, ема. Менде 59 железо бар. Так, мына жерден алмазымызды алып кетеміз. Так, сонда бізде а сарылардікі сынып кеткен екен, достар, қараңыздаршы. Сарылардікі вообще құртып кеткен екен уже. Так, енді біздер ұтамыз деген ойдамын, достар. Так, давай, давай. О, так, менде железо бар екен ғой, мен неге қиналып жүрмін? Так, давай, броня алып алайық біз. Броня дегенде мынаны алып алайық. Және бізге блок көп керек. Так, осылай, осылай блок алып аламыз. Так, бізге тағы да железо, золото керек болады. Так, о, тиді, достар, көрдіңіздер ғой, мергенбіз ғой біз, ема. Бұрынғы бұрыннан не Бедварс тащить еткенбіз біз. Е, ты чё, пацанчик? Так, так, қайда кетті анау? Так, мына жерде тығылып тұр. Так, давай. О, тағы маңдайына тигіздім, көрдіңіздер ғой, достар. Ой, менде не бітіп қалды. Ой, ой, давай, давай, давай. Так, біздер енді мына жерге замок құра салайыншы, достар, да, осылай, типа, қызық үшін. Так, давай. Так, осылай замок құрамыз біз. Замок болғанда мына алдын салатын боламын мен. Осылай. Так, так, осылай. Ой, ой, бізге атып жатыр. О, красавчик. О, молодец, жарып жіберді алды да. Ой, красавчик. Так, давай, давай. Тащить етеміз, тащить етеміз, достар. Так, так. Осылай, осылай тез-тез видеоны тезірек аяқтап тастайық осы неден. Давай, давай, тез-тез жеңуіміз керек. Бізге әлі екі команда бар ма? Екі команданы айырып тастасақ, смело, достар. Қызыл, сарылардікі кетті баяғыда. Сондықтан біздерге смело алуға болады. Давай. 2 золото 8 не тұрады екен. Жақсы, осыны ала салайық. Так. Давай, давай, анау көк па? Мешок, мында кел, қайда қаштың? Мә, маңдайыңа. Тағы алып ал, мә. Ой, мынау да тигізіп қояды мешок. О, тимей қалды. О, тиді мінекей. Мә сендерге. Мешоктар. Так, екі, о, тағы тиді. Е, қандай мергенмін, достар. Смело лайк, достар, осы үшін. Давай, біздер. Менде қазір 3 не бар? Алмаз бар. Оларға строить етуіміз керек, яғни атып жатыр. Ема, достар, не істесек болады? Мынардікін қалай да сындыру керек. Жасыл келатыр мында, достар. Жоқ қой, мешок. Келатсың, қарашы, алмауыз. Мешок. Келе алмайсың бері қарай. Ей, мешок. Қарайды, қашты ғой. Ой, мешок қашып кетті. Так, мен тез-тез не алып алайын, бомба алып алайын. Так, давай, давай, тезірек бомба алып алайық біз. Так, көтін айырам мен оның, көтін айырам қазір. Бомбамен көтін күйдірем қазір мен оның. Бергел, бергел, кел ал, кел ал. Қазір, қазір. Мә саған. Маңдайыңа тиді ма, қалай? Ой, ой, бізге, ой, маған тигізбе, маған тигізбе тек. Так, давай, тезірек не алып алайық, оқ алып алайық бізге. Оқ жетіспей жатыр. Давай, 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 оқ қайда? Так, енді, о, 32 оқ алып алдық, енді блок керек. Давай, давай, тез-тез блок алып алайық. Сосын, ей, қайда кеттіңдер, ей? Біз қызылмыз ғой, а? Так, көктер қалды, иә? Сосын жасылдар қалды. А, жасыл біз, так. Мына мешок читер сияқты, достар, қараңыздаршы. Чё-то подозрительный болып тұр мынау. Так. Так, мынау мешок мен көрмей қалған сияқты. Давай, давай. Изи, изи аламыз, изи. Давай, қаш. О, өзі секіріп кетті, достар. Көрдіңіздер ғой. Ема. О, өзі секіріп кеткен ғой. Сонда, жасылдардікі сынған екен, достар. Әлде өзі шығып кетті ма анау? Білмеймін, жасылдардікі сынған сияқты. Чё-то аны, бар екен, бар екен, олардікі бар екен. Кровать қорға, ей, мешок, қайда кеттің? Так, давай, давай, давай. Так, так, так. Сіздер үшін енді ұзақ видео түсіріп жатырмын, достар. Енді ютубқа салу кішкене қиындау, сондықтан смело лайк, достар, осы үшін. Так, енді біздер деген мына көктердің көттерін айыруымыз керек. Ош, шыма көздеп тұр ғой мынау. Шолпан. Қайда? Басың шығар, басың шығар, ей, мешок, басың шығар, давай. Давай. Давай, давай, көтін күйдіру керек бұлардың. Ай, тигізбе, тигізбе, маған тигізбе тек. Так, мынау қайтадан жауып алды, мешок. Басың шығар, кәнекей. Басына тигіземін мен бұның. Давай, ти, ти, ё-моё. Так, анау тығылып қалды чё-то. О, мешоктар мынау қорқақтар екен ғой, ё-моё, достар. Так, өзім бармасам. Так, жардым. Өлді ма анау? Өлген жоқ па? Так, бізге тигіземіз, давай. Так, тимей жатыр ана мешокқа. О, тиді. Маған да тигізіп қояды чё-то. О, басына тиді, көрдіңіздер ғой. О, тағы тиіп жатыр. Мә саған 3 комбо кетті ма? Қаштың ғой чё-то. Так, осылай атамыз. Тиіп қалар бәлкім. Давай, давай, тез, тез. Ей, біздің адамдар не істеп тұр? Ё-моё, достар, мыналарға, маған сөзім жоқ, достар. Давай, 40 нені алып аламыз. Біздер қазір жарамыз аналардың несін. Так, осылай алып аламыз. Осылай, осылай. Давай, кеттік ал атакаға, достар. Смело. Давай, кеттік, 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 достар. Давай, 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 тез, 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 тез барып, барып, барып алуымыз керек. Осылай. Мен енді мықты строитель емеспін. Бетварстан. Мықты емеспін деп айта алмаймын. Так, осылай, осылай строить етеміз. Так, олардың несін басып алдық біз уже. Ой, ё-моё, мыналар қорғап тастаған екен ғой немен. Мә, мешок. Қабыл ал менің стреламды. Тигізіп көр ал маған. Давай, енді басып алдық бұлардың несін. Так, біздің адамдар қайда? Ё-моё. Көмекке адам керек, достар. Так, біздің ема, достар, менде екі адам қайда жүр, ема? О, жасылдар атака беріп жатыр екен бұларға. Давай, давай, атака беріңдер, давай. Мына көтін айырып жіберемін мен мынаны. Қазір мынау мені көрмей қалды. Мешок, мешок, давай, давай, давай. Давай, давай. Слотына алайын. Опа, тимей қалды ма? Мешок. Маған тигіземін деп ойлама сен. Так, осылай. Осылай қорғап қоямыз. Мына жерді алып алайық, достар. Мына нені жарытып тастайыншы мен қазір. Так, осылай. Так, балта керек болады мұндай жерде. Анау келіп қалмай ма бізге? Келмей тұра тұр. Так, так, так. Мына жерден ашып алайық біз жолымызды. Осылай ашып алайық. Анау атпай тұрғанда біз базамызға қайтайық. Давай, давай, давай. Тигізбе, тигізбе, тек тигізе көрме, тигізе көрме, тигізе көрме. А, жаруға құттай қылды. Ема, достар, қалай өтіп кетті, көрдіңіздер ғой. Ё-моё. Давай, давай. Біз меч жасап алайық. 7 голд. Так. Блок керек болады. Бізге деген жарғыш керек болады. Ана нені өткізбес үшін жар жіберуіміз керек қой біздің. Так. Давай, центрға барып алмашы тек. Давай, давай. Тек жара көрме, тек жара көрме. Так, давай, давай, давай. Анан жар жіберуіміз керек қой біз. Так, тез, тез, тез. Так, мына біздің пацан да. Так. Қайсынікі сынды? А, жасылдардікі сынған екен, біздің пацан жар жіберген сияқты что-то. Так, мыналардың енді көзін құртуымыз керек, достар. Жасылдар кетті. Мына мешоктарды атып қояды, мешок. Қыз екен ғой анау. Куку, ёпта. Так, олар берілмейтін секілді, меніңше барып сындырып кету керек, достар. Олар да стекломен жасалған екен мынаның іші. Так, барып тыңшы болып сындырып кетуіміз керек. Бірақ оларда қазір ловушка тұрған секілді, меніңше. Давай, тигіз сал. Тигізе алмайсың, мешок. Так, олар заттарын алып жатыр. Осылай бақылап тұрамыз. Ей, барайық, жүр. Изи, изи. Изи пизи. Давай, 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 сындырып көреміз, давай. А, олардікі сынған сияқты, достар. Білмеймін, кроваттар көрінбейді, ё-моё. Ема, достар. Бұлардың, а, сынған секілді, меніңше, білмеймін, достар. Кроваттар көрінбейді. Көрдіңіздер ма сіздер? Респаун жасадым. Так, давай, давай, тез, тез. Финал дейді, яғни оларда уже... А, достар, кроваттар сынған секілді. Оларда что-то бір адам жоқ болып кетті, что-то. Оларда енді бір адам өліп қалған сияқты, кроваттар сынып. Так, давай, давай, енді екі адам қалды, өлтіріп тастайтын секілдіміз. Менімше, кровать сынған болса егер. Так, достар, олардың кроваттары сынса егер жақсы болар еді негізі. Так, оларда екі адам қалыпты, мына мешокпен. Ема, алмазный меч, достар, оларда. Ё-моё, как көтін айырамын мен олардың бар ғой. Бұны екеуін өлтіру керек секілді, кроваттар сынса жақсы болар еді, достар. Давай, давай, давай. Қайтадан атака жасап жатыр. Так, сенің кроватың сынды ма? Қайда жоқ болып кеттің, ё-моё. Давай, давай. Ем, достар. Яғни бұларда екі, олардың кроваттары сынған екен, достар. Меніңше сынған, білмеймін. Сынған ба? Бұ да енді дұрыс біле бермеймін, достар, бұл серверді. Кроваттар сынды ма? Сіздер білетін шығарсыздар деген ойдамын. Так, давай, не салып жатсыздар мында? Так, алмаз. О, мен мында не бар екен ғой менің? Давай, давай, тез тез барып, ананың көтін айырамын мен қазір, бар ғой. Екі адамды тек қана өлтіре салуымыз керек біздің. Так, блок алып алайық толтырып. Так, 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 тағы не керек болады бізге? Мынаны алып алайық. Жарғышты. Все, достар. Так, енді барамыз. Олар енді біздікін сындырмайды деген ойдамын. Давай, давай, тез тез барып алайық біздер. Так, так, так. Қайда анау? Көктер ғой, иә, біз ол біздің жертвамыз. Давай. Так, қайда жүрген олар, базасында ма екен? Мана мені базасында өлтіріп тастады ғой да. Так, біздің адам екен, айналып келмесін. Ема, достар, бұлар. Так, екеуі что-то тактика құрып жатқан секілді. Так, екеуі артына айналып келетін секілді меніңше. Так, базада қалған дұрыс секілді меніңше. Давай, көктер қайда, ё-моё. Мен бірде бір көкті көріп тұрған жоқпын, достар. Мына беттен барып көрейікші. Мына бетте қазір көретін боламыз. Ал мына бетте айналып келуі мүмкін олар деген. Давай, давай, тез, тез барып алайық. Осылай немізді алып алайық. Алмазный болып киініп алатын уақытымыз болды деген ойдамын уже. О, міне, келатыр ғой, айтқанымдай келатыр, достар, қараңыздар. Ей, мешок артында, ё-моё, невидимка болып тұр екен, достар. Ема, анау невидимка жағып алған еще. Ема, артымнан ұрып тұр ғой мешок анау. Анау қашты. Так, көтін айырамын. Мында келіңдер, ей. Мыналардың кроваттары сынды ғой, енді көтін айыру керек бұлардың. Давай, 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 давай. Ема, достар, оларды құлатқым келген негізі. Олар енді, кроваттар сынды, енді өлтіру ғана қалды. Давай, давай, тез, тез мен бара берейін, достар. Давай, давай, тез, тез, тез. Олардың хпсы көбеймей тұрғанда тез, тез баруымыз керек, достар. Изи катка ма, изи. Давай, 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 изи, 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 изи. Ей, біреу құлады ма? Жоқ, құлаған жоқ та, құлаған жоқ. Давай, тез, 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 достар. Ема, менде екі адам қалды ма бізде? Давай, тез, тез барып алайық біз оларға. Давай, давай, золото түссін тезірек, тезірек. Бір золото керек енді. Так, екеуін өлтіру ғана қалды, достар, бізге. Екеуін өлтіру қалды. Так, давай, тез, тез өлтіре салайық. Так, менде мына жерде интернет қата көрмеш тек. Давай, давай, давай. Так, келді бізге. Бізге келді біреу. Мешок, біреу келді, достар. Ема, өлтіріп тастады, достар. Е, кровать сындырып тастаған секілді біздің. Ема, достар. Давай, давай. Ема, анау өлтіріп жүр ғой бізді, ё-моё. Давай, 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 ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз. Ема, достар. Финал килл дейді. Ема, достар, ұтылып қалдық. Кешіріңіздер, достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Енді ұтылып қалсам да, соңғы финалына дейін жеттім. Давайте, достар, осымен видеом аяқталды. Аман болыңыздар, давайте.